Тоқта! Азамат! Құжатың! Жоқ. Сен кімсің өзің? Агент Коклинч. Сен істедің. Оған не істедің деймін. Тоқтай тұр. Құдай үшін тыңдашы. Көз алдымда ғаламат нәрсе жасады. Полиция қызметкеріне шабуыл жасадың. Ол үшін саған 2 жыл береді. Әке, кімді алып келгенсің? Мүмкін, ол алаяқ шығар. Полициясы шешуге болмай ма? Дамир, кеткенің дұрыс сияқты. Сен бе Қаншер? Иә. София. Үй ана жақта қалды. Оны білем. Үйге бармаймыз. Керембісің? Бастан кеттің бе? Костя сияқтысың. Су! Көк құжатты бер маған. Көк құжатты бер маған. Дамир шатырдың қожасы емес, агент Коклинч оның қожасы. Жоқ, қожайыны жоқ. Тек қана азаматтар.